Assalamu alaikum alimet, tikeli efirde jañalıktar. Keşel beri elde 10418 adam koronavirus yuqtırdı. 11 öngir kızıl aymaqqa ötti. Prezident jarlığımen bugün Şımkent qalasında, Şıqız Qazaqstan, Türkistan jäne Qarağandı oblıstarında tötönşe jağday rejimi alındı. Ерліктің ерен үлгісі Қатардағы жауынгер Ерлан Ақберген мемлекеттік наградаға ұсынылды. Кешелі бері елде 10418 адам коронавирус жұқтырды. Бұл арғы күнмен салыстырғанда 1300 адамға көп. Науқастардың көбі Елордада. Мұнда бір күнде 5500 ПТР сынамасы адам ағзасында вирустың барын көрсеткен. Алматы екінші орында тұр. Онда тәулігіне 1115 адамнан вирус анықталды. Шымкентте де жағдай күн санап қиындап барады. Қазір аймақтарда 44794 адам коронавирустан емделіп жатыр. 76-ның жағдайы өте ауыр. 2 адам көз жұмды. 11 өңір эпидемиологиялық ахуал бойынша қызыл аймаққа өтті. Алматы қызыл аймаққа көшуіне байланысты қалада көпшілік жиналатын іс-шараларға тыйым салынды. Тек жерлеу рәсімдерін ашық жобасымен кіргізетін орындарда өткізуге рұқсат беріліп отыр. Оның өзінде 30 адам ғана жинала алады. Ал монша, бассейн, фитнес орталықтарына жасыл статусы барлар ғана кіреді. Кинотеатрларда орынның 30%-ына ғана адам отырады. Концерт залдары, филармония, театрлар жұмыс істемейді. Ал мемлекеттік органдар мен басқа да жекеменшік мекемелер қызметкерлерінің 70%-ын қашықтан жұмыс істеуге жібереді. Алматының бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің жаңа қаулысына сәйкес осындай талап қойылып отыр. Қарлығаш Әбдіжаппарованың айтуынша, мегаполисте эпидемиологиялық ахуал күннен күнге күрделеніп барады. 13 қаңтарда 1200-ге жуық алматылықтан коронавирус анықталғандықтан карантин шараларын күшейту жөнінде шешім қабылданған. Мамандар көп ұзамай омикрон дельта штамын ығыстырады деп отыр. Сондықтан тұрғындарды ревакцинация жасауға кеңес береді. Жалпы елімізде коронавирус өршіді. Әсіресе Елордадағы жағдай мәз емес. Осыдан біраз уақыт бұрын бас шаһарда індет жұқтырғандардың саны 100-ден аспайтын. Ал қазір тәулігіне 5000 адамды дерттен деп жатыр. Аурухана 70%-ке толған. Дертіне дауа іздеп дәрігердің есігін қағатын дімкәс адамдардың саны күрт көбейді. Басым бөлігінің қызуы көтеріліп жөтеледі. Өне бойын әлсіздік басып, ештеңеге зауқы соқпайды. Соған қарағанда COVID-19 ба дерсіз? 3 жыл бұрын батпандап тараған бұл бәлекет бүгінде балалап үлгерді. Мутацияға ұшыраған түрі алдындағысын қоғадай жапырып келеді. Осылайша омикрон 6 құрлық қауыс сала бастады. Біздің елде де кезіп жүрген кесел осы. Повышение уровня заболеваемости в городе. Індетті жұқтырғандардың қалада күрт көбеюіне омикрон штамының тез таралуы себеп. Екіншіден, қала тұрғындары ары-бері жиі қатынайды. Бұдан бөлек қазір азаматтар ауруды елемейтін болды. Маскасы жүреді, сақтық шараларына мән бермейді, вакцинаға бейжай қарайды. Омикронды өзге штамдардан ерекшелейтін айырмашылығы жылдамдығы. Былайша айтқанда, дерттен деген науқас әпсәтте қасындағы кісіге жұқтыра алады. Індеттің белгісі ең кемі 2 күнде белгілі болады. Әлем бойынша омикроннан қайтыс болған адамдардың саны өзге вирусқа қарағанда аз, бірақ солай екен деп еркінсуге болмайды. Себебі штамның бұл түрі әлі зерттеліп жатыр. Сондықтан алдын ала қорытынды жасау қиын дейді дәрігер. Основным симптомом этого штамма является... Бұл вирустың тұмаудан қатты айырмашылығы жоқ. Әдеттегідей әлсіздік, ыстық көтерілу, жөтел мен тамақтың жыбырлауы басты белгілері. Бірақ әр адамның жасына байланысты сәл-пәл айырмашылықтар болуы мүмкін. Омикрон әлі зерттеліп жатыр, сондықтан дереу сақтық шараларын қолға алу қажет. Қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының дерегіне сәйкес, эпидахуалдың ұшуғына байланысты қосымша 5 стационар ашылды. Сәйкесінше, инфекциялық төсек орындар саны 581-ден 1450-ге жетті. Қазір онда 1000-нан аса науқас емделіп жатыр. Дәрігерлердің сөзінше, 50 азаматтың жағдайы ауыр. 9 адам жасанды тыныс алу аппаратымен дем алып жатыр. Ал 5000 науқас амбулаториялық ем қабылдауда. Сейчас, как мы видим, уже из имеющихся инфекционных коек. Қазір біздегі төсек орындардың жүктемесі 70%-ке жетті, яғни бұл вирустың жұқпалы екенін көрсетеді. Егер бұрын науқаспен байланыста болған адам COVID-ті 5-7 күннен кейін жұқтырса, қазір бұл үшін 1-2 күн жеткілікті. Бұл вирустың мутацияға ұшырағанының дәлелі.
Елімізді мамандар шұғыл түрде қатаң шектеулер енгізді. Көбі қашықтан оқып, жұмыс істеуге көшті. Денсаулықтың маңызды екені белгілі. Сол үшін жүріс тұрыстаз айтып, алдын ала иммунитетті көтеретін дәрі қабылдаған жөн. Қайдан білесіз, бұл дертке сіздің ағзаңыз қарсы тұрғанымен өзгені төтеп бере алмайтын шығар. Қамсыз болмайық. Бірлік Берікұлы, Айбын Құсанбеков, қорытынды жаңалықтар. Атырау қаласында да қауіпті індетке шалдыққандар саны артып барады. Соңғы тәулікте 437 адамның ауру жұқтырғаны анықталды. Оның 304-і облыс орталығында тіркелген. Қауіпті індеттің өршуіне байланысты өңірде 1780 қосымша төсек орын әзірленді. Сондай-ақ теңіз кенішінде де қажетті орындар дайын. Онда 25 жұмысшының дерт жұқтырғаны анықталған. Айта кетейік, қазір мұнайлы өңір аурудың таралу деңгейі бойынша қызыл аймақта. В настоящее время в инфекционных стационарах. Қазір инфекциялық стационарларда 453 адам ем қабылдап жатыр. Оның науқастың жағдайы ауыр, ал 646 адам үй жағдайында емделіп жатыр. Жалпы жер бетінде эпидемиологиялық ахуал ушығып барады. Ақшта COVID жұқтырғандар күрт өсіп, билік індетпен күреске әскери дәрігерлерді жұмылдыруда. Себебі ауруханаларда көп қызметкер вирусқа шалдығып, мамандар тапшы бола бастаған. Үй жағдайында қолданылатын экспресс тест пен бетпердені тегін тарату қолға алынды. Ресми дерекке сай әлемде әр үшінші науқас осы елдің азаматы. Үндістанда да омикрон күш алып, жыл басынан жұқтыру 8 есе артқан. Соңғы тәулікте COVID-ті 265 мыңдай адам жұқтырған. Бұл өткен айдағыдан ондаған есе артық. Бірақ індеттің өршуіне қарамастан елде діни мереке атап өтілуде. Ганг өзеніне жүздеген мың адам барды. Былтыр осы мерекеден соң елде індет өршіген болатын. Мексикада да омикрон тез тарап, тестілеу орталықтарында тексеруші көбейген. Себебі мейрамхана мен дәмханадан бөлек кәсіпорындар да жұмысшыларынан вакцина мен ПТР тестке қатысты талапты күшейткен. Соның салдарынан елде тест жетіспей, ауруханалар мен тестілеу орындарында қиындық туындаған. Ал Италияда індеттің жаңа толқынынан екпемен қатар бетпердемен қорғануға көп мән беріп жатыр. Қатаң тәртіп омикронның таралуын тежейді деген үмітте. Арнайы маска тағып жүру керектігі туралы заң қабылдаған. Мұндай бетпердені дүкендермен бірге ұшақ, пойыз, автобустарда тағып жүру міндетті. Бүгін жергілікті уақыт бойынша 18:00-ден бастап Түркістан, Қарағанды, Шығыс Қазақстан облыстары мен Шымкент қаласында төтенше жағдайдың күші жойылды. Сонымен қатар Қостанай мен Ақмола облысында ертең таңғы сағат 7:00-ден бастап төтенше жағдай режимі алып тасталады. Бұл туралы ақорданың ресми сайтында жарияланды. Қарағанды қаласында 8 блок бекеттің 7-і алынды. Ал Балқаш қаласы маңындағы блок бекет жұмысын жалғастырады. Бұл қала Алматы облысымен шектесетіндіктен қатынаған көліктер мұқият тексеріледі. Төтенше жағдай режимі басталғалы шектеу шараларын бұзушыларға қатысты 767 әкімшілік хаттама толтырылған. Оның 587-сіне ескерту жасалса, 80 азамат әкімшілік қамауға алынды. Құқық бұзушылыққа тыйым салынған 78 зат тәркіленген. Ал Түркістан облысындағы 45 өткізу бекетінің 43-і алынып тасталды. Жамбыл және Қызылорда облыстарымен шектесетін күре жолдың бойындағы 2 бекет жағдай тұрақталғанға дейін жұмысын жалғастыра береді. Жалпы төтенше жағдай кезінде облыстағы бекеттерде Алматы мен Шымкент қалаларындағы тәртіпсіздікке қатысты бар 12 қылмыс тіркелді. Ұсталғандардың барлығы қамауға алынды. Олардан қару мен тоналған мүлік тәркіленген. Шымкент қаласында да төтенше жағдайдың күші жойылады. Қалаға кіріп шығатын күре жолдарға қойылған 7 блок бекеттің барлығы алынып тасталды. Төтенше жағдай режимі енгізілгеннен бері блок бекеттерде 16893 автокөлік тексерілген. Бүгінгі күнге дейін коменданттық сағатты бұзған үшін 258 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Жаппай тәртіпсіздікке қатысқан 80 адам уақытша ұстау изоляторына қамалды. Шығыс Қазақстан облысында да барлық блокпосттар алынып тасталды. Төтенше жағдай режимі басталғалы өңірде 406 әкімшілік хаттама толтырылып, 341 азамат жауапқа тартылған. Қылмыстық істерге қатысы бар 94 адам ұсталып, сотқа дейінгі тергеу тексеру амалдары жүргізіліп жатыр. Террорлық қауіп сейіле бастады. Елордада лаңкестік қауіптілік деңгейі қызылдан қызғылт сарыға өзгертілді.
Бирок бул кауптун толугу менен сейилгенин билдирмейт. Сондуктан жеке басты аныктайтын төлкөжатсыз жүрүүгө болмойт. Кала ишин патрулдөө жана тургундарды текшерүү жалгасат. Елорданын лаңкестикпен күрөш жөндөгү жедел штаб өкүлдөрүнүн маалымдоосунча жеңилдетилген шектүү 14 тәүлүккө эңгизилди. Айта кетейик, террорлук кауптуулуктун кызгылт сары түсү кезинде лаңкестик аракет жасауга жана оган окутулган күдүктүлөрдү издестирүү жана ички мигранттарды тиркөө эрежеси каперге алынат. Нысандарга күзөт күчөйтүлөт. Көл козголосу да бакылоого алынат. Бүгүндө 12 облус менен 2 мегаполисте террорго катышты операция аякталды. Алайда Алматы каласы, Алматы жана Жамбыл облустарында жалгасып жатыр. Ал террорлук кауптун кызыл деңгээли калган 12 облус менен Елордада жана Шымкент каласында күчүн жойду. Алматыда 7 адам әлі табылмай жатыр. Олар ресми түрде іздесі жоғалғандар санатында. 4-ші қаңтардан бері қалада 22 адам іздеуде болған. Жергілікті полиция департаменті 15 тұрғынның табылғанын хабарлады. Қазір оқиға бойынша жедел іздеу шаралары жалғасып жатыр. Айта кетейік, қақтығыс кезінде қаза тапқандар мен із-түссіз жоғалғандардың нақты саны әзірге белгісіз. Ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының бірінші орынбасары Самат Әбіш өз қызметінде құзырлы органның ресми сайтында осындай мәлімет пайда болды. Оны комитеттің баспасөз қызметі жариялаған. Мәлімдемеде келіп түскен сұрауларға сәйкес Ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының бірінші орынбасары Самат Әбіш өз қызметінде екенін хабарлаймыз делінген. Сонымен қатар қазір ол жыл сайынғы еңбек демалысында екенін айтылған. 5-ші қаңтар күні лаңкестер Алматыдағы полиция департаментіне 27 рет шабуыл жасаған. Бұл жөнінде бүгін журналистермен жүздескен полиция департаментінің ресми өкілі Салтанат Әзірбек мәлімдеді. Арнайы дайындықпен келген қарақшылардың негізгі жоспары полиция бөлімшелерін басып алып, қару-жарақты алып кету болған. Біздер қазір 5-ші қаңтар күні қантөгіс болған Алматы қалалық полиция департаментінің маңында тұрмыз. Көріп отырғандарыңыздай, бұл жерде де әлі де күзет күшті, яғни қорғаныс министрлігінің әскери техникалары күзетте тұр. Дәл осы күзет 19-ші қаңтарға дейін жалғасады дейді мамандар. Алматыда 4-ші қаңтарда басталған бейбіт митингтің соңы қақтығыс қабыласады. 5-ші қаңтарда кешкі 8-ге таман лаңкестер шабуылға шығып, полиция департаментін басып алмақшы болады. Қару-жарақ сақталған үш бірдей ғимаратты күзету үшін қамал жоспары құрылады. Қорғанысқа 100-ге жуық полиция қызметкері жұмылдырылып, таңғы сағат 5-ке дейін лаңкестермен арпалысқан. Қарақшылардың бірі сол маңдағы бейне бақылау камераларын сындырумен айналысса, енді бірі көшедегі топқа қару-жарақ таратыпты. Ал тағы бірі ауыр техникамен қақпаны бұзып өтпекші болған. Тіпті қарсы беттегі тұрғын үйдің шатырынан снайперлер оқ атқан. Дәл осы шабуыл кезінде 27 қарақшының көзі жойылып, жарақат алғандарын өздері алып кеткен. Қазіргі таңда ведомствоаралық арнайы тергеу тобы құрылды. Оның басы қасында еліміздің бас прокуратурасы басында осы болған жалпы осы болған іс-әрекеттердің қалай жоспарланып, кімге бағытталған барлығын тергеу барысында міндетті түрде анықтайтын боламыз. Және сол шабуыл жасағандардың кім екенін, тұлғаларын міндетті түрде ашып айтатын боламыз. Полиция департаментінің ғимаратына әр тұстан шабуылдағандар қарапайым адамдар емес, арнайы дайындықтан өткен лаңкестер. Олардың түпкі мақсаты қару-жарақты алып, қаланы басып алу екені түсінікті болып дейді полиция өкілдері. Жалпы Алматы бойынша 185 полиция қызметкері жарақат алған, үшеуі қаза тапты. Тағы 2 тәртіп сақшысы ауыр халде реанимацияда жатыр. Із-түссіз жоғалған адамдар туралы полицияға әлі де хабарласушылар көп екен. 4-ші қаңтардан бері Алматы қаласының полиция басқармаларына адамдардың із-түссіз жоғалғаны жайлы 22 ресми арыз түсті. 15 адам табылып, тағы жетеуі бойынша іздестіру жұмыстары жалғасты. Қазір Алматыда терроризмге қарсы операция әлі де жалғасып жатыр. Сол себепті полиция коменданттық сағат талаптарын естен шығармауды ескертеді. Жандос Айтбайұлы, қорытынды жаңалықтар Алматыдан. Алматыда балабақшалар 20-ші қаңтардан бастап жұмыс істейді. Оған дейін, яғни төтенше жағдай аяқталғанша жабық болады. Қалада мектепке дейінгі 900-дей мекеме бар. Ал мектеп оқушылары 31-ші қаңтарға дейін қашықтан оқиды.
Осыған қатысты білім ошақтарында кол орталықтар жұмыс істейді. Жоғары оқу орындары мен колледждер аралас түрдегі оқыту жүйесіне көшеді. Іс тәжірибелік сабақтар дәстүрлі түрде өтеді. Ал дәрісті студенттер онлайн тыңдайтын болады. Бүгін ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы бітімгерлерінің елден шығарыла бастағанына екінші күн. Сырттан келген әскери контингент өз міндетін тиісті деңгейде атқарды деп бағаланды. Енді міне Беларусь, Армения, Тәжікстан мен Қырғызстан әскерилері отанына қайтты. Сарбаздар мінген ұшақтар ұйымдасқан түрде бірінен соң бірі аэродромнан көкке көтерілуде. Олар уақытша күзеткен стратегиялық нысандар отандық әскерилерге тапсырылды. 2000-дан аса бітімгер бір аптаның көлемінде Қазақстан аумағынан толық шығарылады. Міндетті түрде салтанатты қарсы алу болады. Тәжікстан аумағындағы әскери контингент Тәжікстан Республикасының қорғаныс министрі және бүкіл тәжік халқы елде күтіп отыр. Бізге жүктелген міндетті абыроймен атқардық деген мақтанышты күйде өз отанымызға аттанып жатырмыз. Халықаралық қауымдастықта Қазақстанмен бірге қайғырып осы қаралы күндері жақындарынан айырылған отандастарымызға көңіл айтып жатыр. Мысалы, Эфиопияның бейбітшілікті зерттеу кафедрасының доценті Қазақстандағы бұл оқиғадан өз елінде өзгелдерде сабақ алуы тиіс деп санайды. Эфиопия мен Қазақстан ашық теңізге шығатын тікелей жолы жоқ мемлекеттер ретінде бір-бірімен әлдеқайда тығыз ынтымақтасуы қажет деп ойлаймын. Әдетте қандай да бір қиындықты бастан кешкенде біз бұрынғыдан да мықты бола түсеміз. Сондықтан Қазақстан да бұл оқиғадан сабақ алып, ширай түседі деп сенемін. Халықтарыңыз мықты, ал ең бастысы сіздер сенетін көшбасшы бар. Экономиканы әртараптандыру. Ескі үкімет еңсере алмай кеткен міндеттің бірі осы. Президент жаңа үкіметке де жүктеді, себебі сандар сүреңсіз. Мысалы, 2020 жылы мұнай-газ бен тау-кен машина жасау саласының импорты 4 миллиард доллардан асқан. Отандық ғалымдар президенттің осыдан 3 күн бұрын мәжілісте айтқан бастамаларын үлкен өзгерістердің бастауы деп біледі. Біз Қазақстан елін көтеру үшін, экономикасын көтеру үшін өндірісті әр тараптандыруымыз керек. Оның ішінде мынау өңдеу өнеркәсіп саласын біз дамытуымыз керек деді. Оған мамандар керек. Оған мамандар қай салады? Әрине, техника саласында. Әрине, өте біз оны қолдаймыз. Меніңше, бұл программалар, бағдарламаларды орындау үшін, іске асыру үшін көп еңбек жасау керек. Әрине, бұл бұрын да көп бізде бағдарламалар болған, үндеулер болды, бірақ та көбі өкінішке орай қағаз үстінде қалды. Бірақ та қазір мен ойымша бұл нақты бір сондай бір реалистік бағдарлама деп санаймын. Еліміздің күштік құрылымдарына реформа жүргізу керек. Мұны елде болған соңғы оқиға толық дәлелдеп отыр. Жасыратын жоқ, қазір жастар әскерге барудан да жалтарады. Өйткені армияның беделі төмендеп кеткен. Бұл мәселені шешу үшін диалогияны күшейтіп, жастардың патриоттық сезімін оятуға қажет дейді еліміздің бұрынғы қорғаныс министрі Мұхтар Алтынбаев. Қазақстан қарулы күштерінің ардагері әскери қызметкерлердің әлеуметтік мәселелерін шешуде аса маңызды екендігін айтады. Сонымен бірге армияға бармаған азаматтардың намысын оятуға қажет деген пікірде. Проблема бірден шешіледі деп айту қиын. Жастардың әскери дайындығын біз білеміз, мектептен басталады ғой мынау начальная военная подготовка дейді. Осы мектеп әскери мұғалімдері кім бүгін? Сондай сұрақ қоюға болады. Осы тәрбиеден басталады ғой түгел. Мен білуімше кез келген тіпті әскерде болмаған азаматтарда бастап жүр мұғалім болып. Бұл маңызды жұмысқа қарулы күштер ардагерлерін тартқан дұрыс деп санаймын. Тағайындалғанда қарулы күштер органдарының келісімімен тағайындау керек. Менің ойымша бұл тәрбиенің басы болатын. Жастардың, балалардың мектептен бастап. Қарулы күштерге бармаған адамдар бұрын намысына тиюші еді ғой. Сен қарулы күштерде болдың ба? Болмасаң сен онда қандай ерсің дегендей. Осыны күшейтсек сонда дұрыс болады деп санаймын. Сосын мынау кейбір жұмыстарға түсу үшін менің ойымша тіпті шектеуді керек шығар. Мынау қарулы күштерден өтпесе онда ондай жұмыстарға баруға болмайды деген. Ақтау әуежайын қорғаған 66-да 56 әскери бөлімнің жеке құрамына сый құрмет көрсетілді. Салтанатты шарада әуежай басшылығы әр сарбазға алғыс хат тапсырды.
Бир айта кетерлиги, бүлүк кезинде көзгө түшкөн Катардагы жоңгор Ерлан Акберген мемлекеттик наградага сунулду. Ерликтин ерен үлгүсүн көрсөткөн уланга кызыл коңур жейде берилди. Ерлан өзүн аскери борушун актап карагылык көрсөттү. Ефрейтер Ерлан Акбергеннин жүржүлүктүгү улуттук улаанга үлгү. 21 жаштагы жигит бүлүк кезинде аскери көлүктө әуежай жолундагы бөгөттөн динаманы өткүздү. Басынан жаракат алганына карамастан жоонгерлерди деттеген жерге жеткизген. Жапай басыздык болгон кезде өзүм жаракат алдым. Батылдык менен ерликтин белгиси бул. Жалпы улуттук улаан жоонгерлери мемлекетине, элине корган ар дайым. Саптагы жас сарбаздар Ерлан Акбергеннин карулаш жолдоштары. Өткөн апта стратегиялык маңызы нысан күзөтүнө жумулдурулду. Ар кайсы жоонгерлик тапшырманы мүлдүксүз орундап чыкты. Кан төгүскө, әуежайда бүлдүрүүгө де жол берилген жок. Бүгүн әуе айлагынын башчылыгы жеке курамга алгыс кат тапшырды. Для сохранения жизни и здоровья как наших сотрудников, так и пассажиров. Әуежай қызметкерлері мен жолаушылардың қауіпсіздігін осы жауынгерлер қорғап тұрды. Әртүрлі жағдайға қарамастан бірнеше тәулік күзетте тұрды. Әрқайсысы марапатқа лайық. Әуежай ұжымына зор алғысымды айтамын. Батыр ұлан Ерлан Акберген мемлекеттік наградаға ұсынылды. Ол келісімшарт бойынша қызмет ететін әскери бөлім Ақтауда көше тыныштығын күзетеді. Патрульдік жасақ құрамында ұлттық ұлан сарбаздары, полицейлер мен халық сақшылары да жүр. Талғат Исламұлы, Ренат Досалиев, Ақтау, қорытынды жаңалықтар. Антка адал сертке берик жауынгер Актөбөдөгү митинг кезинде өз кызметин аткарып турган сарбаздын аракети журтту тантетти. Бул жаппай тартипсиздиктер барысында белсенділердің өз кызметин аткарып турган сарбазды үгүттөп жаткан жайлы видео. Башлыктын буйругун болжутпай орундап, миндетин минсиз аткарып турган жауынгер Улуттук Улаандын батыс өңүрлүк колбашчылыгы 66-55 аскери бөлүмүнүн лейтенанты Улан Мырзабай экен. Аскеридин сөзүнө караганда, бас кезинде баарлыгы тыныш болгон. Кийин колдорунда тас, таяк, арматура жана молотов коктейлин алган бүлүкчүлөр тартипти буза баштаган. Типти алдыңгы шепте турган сарбаздарды өз жактарына чыгууга да үгүттөптү. Бирок ал буйруктун аты буйрук экендигин айтып, жоонгерлер аскери антына адалдыгынан айныган жок. Әлеуметтік желіде тарап кеткен бейне жазбаны 190 мыңға жуық адам қарап, 700-дейі әскери қызметшіні қолдап пікір жазған екен. Сонымен қатар желіде ефрейтор Асқар Ерасылдың көп уақыттан бері көрмеген 2 жасар Әділет есімді баласымен кездесу сәті көпшілікті бейжай қалдырмады. Тәртіпсіздіктер болған басқа да өңірлерде зақым келтірілген нысандарды қалпына келтіру шаралары жүргізіліп жатыр. Солардың біразына тоқтала кетсек. Шымкенттегі жаппай тәртіпсіздіктен 24 кәсіпкерлік нысанға зақым келген. Шығын көлемі шамамен 226 миллион теңге. Алайда кәсіпкерлерді қолдау орталығы бұл цифр әлі де өзгеруі мүмкін дейді. Арнайы құрылған комиссия өкілдері шығын көлемін есептеп, зардап шеккен кәсіпкерлердің арызын тексеріп жатқанын айтады. Жаппай тәртіпсіздіктен шығынға ұшыраған 24 кәсіпкерлік нысанның 13-і қайта қалпына келтірілді. Азық-түлік кешендері мен тамақтану орындары жағдайды өз күштерімен реттеп, жұмысын толық штаттық режимде жалғастырып жатыр. Қазір шаһардың тыныс-тіршілігі қайта жанданды. Жаппай бүлік кезінде Ақтөбе облысы әкімдігі ғимаратына 300 миллион теңге шамасында зақым келген. Бірақ бұл әзірге нақты цифр емес, себебі арнайы комиссия қираған мүлік пен ұрланған кеңсе техникасының тізімін есептеп жатыр. Естеріңізге сала кетсек, Ақтөбеде болған оқиға салдарынан тек бір ғана ғимарат қираған болатын. Лаңкестер жергілікті атқарушы биліктің есік терезесі мен жиһазын сындырып, техникасын істен шығарған. Шығын жергілікті бюджет есебінен өтелетін болады. Облыстық әкімдік ғимараты әлі де тәртіп сақшыларының бақылауында. Сондықтан Әбілқайыр хан даңғылының бір бөлігі жабық. Шымкентте жанармай құю бекеттері сұйытылған газ бағасын тұрақтандырып жатыр. Аймақта үкімет бекіткен шекті баға 60 теңге. Көлік жүргізушілері газ тапшылығы мен оның қымбаттауы туралы талай рет мәселе көтерген еді. Қазір кәсіпкерлер тарифті тұрақтандырып, шекті бағаны сақтап отыр. Табиғи монополияларды реттеу комитетінің өкілдері заң бұзушылардың тіркелмегенін айтады. Жанар жағармайды сатушы серіктестердің жұмысы бақылауға алынған.
Шекті бағаларын асырып, жаңа өндіріс жүргізіліп жатқан кезде, ол кезде жауапкершілік бар. Ол жауапкершілік Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінде қарастырылған 171-ші бабында. Яғни ол осы баппен хаттама толтырылып, ары қарай сот жаңа шешім шығарады. Шүлбі мен Өскемендегі су электр станциялары сатылмайды. Үкімет Біріккен Араб Әмірліктерінің инвесторларынан электр станцияларын тікелей сату жобасын қайтарып алды. Осылайша бір жылға жуық уақыт бойы қоғамның наразылығын тудырып келген мәселе шешім тапты. Дегенмен су электр станциясы жекешелендіруге жататын мемлекеттік меншік нысандарының тізімінен шығарылған жоқ. Ал елді стратегиялық нысанның алдағы тағдыры қызықтырады. Журналист және қоғам қайраткері Денис Данилевский өткен жылы еліміздегі ең ірі су электр станциялары жекешеленеді деген сыбыс шыққалы бері осы істі бақылауға алған. Шығыс қазақстандықтардың көпшілігін толғандырған мәміле 10 айға созылып, екі рет кейінге шегерілген. Дегенмен үкіметтің Өскемен және Үлбі су электр станцияларын Біріккен Араб Әмірліктерінен келген инвесторларға сатудан бас тартуы экономикалық тұрғыдан тиімді деп саналып отыр. Себебі Өскемен су электр станциясының 2020 жылғы табысы нысанды техникалық жаңартуға жұмсалған шығындарды қоспағанда 2 миллиард теңгеге жуықтаған. Сондықтан пайда әкелетін мемлекеттік мүлікті тікелей сатпай аукционға шығаруға болады. Я думаю, что надежда. Менің ойымша су электр станциялары жекешелендірілмеуі керек. Себебі биылғы жылдың басында елімізде болған қайғылы оқиғалар осындай стратегиялық нысандардың қаншалықты маңызды екенін көрсетті. Алматыда бүлік шығарған лаңкестер шаһардағы жылу электр орталығын басып алып, қаланы жарық пен жылусыз қалдырмақ болды. Ал оны ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымынан келген бітімгерлердің күзеткені белгілі. Ал эколог Дәулет Асанов су электр станцияларын сату экологиялық қауіпсіздік тұрғысынан тиімсіз деп есептейді. Оның үстіне екі станцияда трансшекаралық Ертіс өзенінде орналасқан. Егер сатып алған жаңа қожайындары қандай да бір техникалық қателіктер жіберген жағдайда 370 000 гектар алқапты су басып кету қаупі бар екенін алға тартып отыр. Біз облыста орналасқан гидроэлектр станциялар бұлар жай ғана электр беру күш қуат емес, бұл Ертіс бойынша су ағымының деңгейін мөлшерлеу. Бізден төмен қарай Павлодар облысы, одан ары Ресей Федерациясы орналасқан. Сондықтан бұндай объектілер мемлекеттік меншікте болу керек. Өйткені мемлекет бұндай объектілерге көп қарай алады, көп көңіл бөле алады, одан кейін қорғаныс жағынан да. Шүлбі мен Өскемен су электр станциялары мемлекеттік меншік тізілімінде қала ма, жоқ па, ол жағы әзірге белгісіз. Еліміздің энергетикалық қауіпсіздік үшін стратегиялық нысан саналатын жобаның тағдырын енді жаңа үкімет мүшелері шешетін болады. Жан Душмабек, Вячеслав Ветлугин, Жигер Бабаханов, қорытынды жаңалықтар Өскеменнен. Хабар агенттігі түсірген полигон телехикаясы Ресейдегі халықаралық кинофестивальда үздік телевизиялық мини-сериал номинациясын жеңіп алды. Телеөнімді қазақстандық кинорежиссер Ахат Ибраев түсірген. Саяси детективте Семей ядролық полигонының жабылу тарихы сипатталады. Қазақстан тарихындағы айтулы оқиғаны Азамат Сатывалды, Жандарбек Садырбаев, Сергей Матвеев сынды танымал актерлер жеткізді. Moscow Russia International Film Festival 2022 халықаралық кинофестивалінің төрешілері қазақ сериалын мазмұны терең туынды ретінде бағалаған. Телесериал «Полигон» победил на Российском международном кинофестивале. Полигон телехикаясы Ресейдегі халықаралық кинофестивальде жеңіске жетті. Бұл біз үшін де үлкен мәртебе. Себебі туынды 2020 жылы Хабар агенттігінің тапсырысымен түсірілді. Телехикаяда 80-ші жылдардың соңындағы оқиғалар суреттелген. Жалпы Семей полигонының жабу туралы шешім біздің тарихымызда маңызды рөл атқарды. Түркістан облысында алғашқы бәйшешек бір жарды. Бәйдібек ауданындағы Боралдай тауында гүлдеген бәйшешекті Сырдария Түркістан мемлекеттік өңірлік табиғи паркі Боралдай филиалының директоры Бақытжан Қырықбай фотоға түсіріп өзінің Facebook-тағы парақшасында жариялады. Оны парктың бөлім меңгерушісі Ғани Назарбектер астады. Түркістан облысына көктем келді. Боралдай тауы делінген жазбада. Айта кетейік, қыс мезгілінде еліміздің оңтүстігінде жыл сайын бәйшешек гүлдейді. Көктемнен хабар беретін өсімдік 2019 жылы 17 қаңтарда, ал өткен жылы 1 ақпанда гүлдеген еді. Биыл 14 қаңтарда бір жарды. Ал еліміздің 11 өңірінде дауылды ескерту жарияланды. Ақтөбе облысында жел күшейіп, боран соғады. Батыс аймақтарда тұман мен көктайғақ болады. Түркістан, Жамбыл, Қызылорда және Алматы облыстарында да тұманды. Ал Қарағанды және Шығыс Қазақстан облыстарында бұрқасын болады.
солтүстік Қазақстан облысында қар жауады, жел күшейеді. Сондықтан азаматтарға алыс жолға шықпау керектігі ескертіледі. Жолда болған жағдайда қозғалыс үшін қандай жолдар жабылуы мүмкін екенін анықтау қажет. Ақпаратты 14.03 немесе құтқару қызметінің 112 телефон нөмірі арқылы алуға болады. Осымен жаңалықтарымыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.